абай құнанбайұлы оныншы тамыз бір мың жылы дүниеге келіп алтыншы шілде бір -ші мың тоғыз жылы дүниеден озған ұстаз ақын ағартушы жазба қазақ әдебиетінің қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы философ сазгер аудармашы саяси қайраткер либералды көзқарасын исламға таяна отырып орыс және еуропа мәдениетімен жақындасу арқылы қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформатор абай 23 үшінші тамыз 1845 жылы қазіргі семей облысының шыңғыс тауларында қарқаралының аға сұлтаны құнанбайдың төрт әйелінің бірі екінші әйелі ұлжаннан туған ақынның арғы тегі орта жүз тобықты арғын ішіндегі олжай батырдан басталады олжайдан айдос қайтос жігітдек есімді үш ұрпақтан тарайды орта жүзін арғын тайпасының тобықты руынан шыққан билер әулетінен әкесі құнанбай өскенбайұлы өз заманындағы атақ даңқы алысқа кеткен адамдардың бірі болған патша үкіметі он тоғызыншы ғасырдың ортасындағы бір сайлауда оны қарқаралы ауданының аға сұлтандығына бекіткен шешесі ұлжан орта жүзін арғын тайпасынан қаракесек руынан шешендікпен тапқырлық әзіл ажуамен аты шыққан шаншарлардың қызы абай деп жас ибракимді анасы ұлжан еркелетіп атаған содан бері бұл есіммен абай тарихқа енді осындай текті ортадан шыққан құнанбай мен ұлжаннан туған төрт ұлдың бірі абай жастайынан ақ ерекше қабілетімен ақылдылығымен көзге түседі балаға сыншы әкесі осы баласына қатты үміт етеді әкесі оның зеректілігін байқағаннан кейін он жасқа толған соң семейдегі ахмет риза медресесіне береді медреседе төрт жыл оқығаннан кейін оқудан шығарып алып қасында ұстап ел басқару ісіне баули бастайды абайдың басқа балалардан алымдылығын аңғарған құнанбай оны елге шақырып алып өз жанына ертіп әкімшілдік билік жұмыстарына араластырмақ болады сөйтіп он жастағы абай ел ісіне араласады бір жылдан бастап абай басына ауыртпалық түсіп бір біріне ұласқан қайғы бұлты ашылмай қояды осы жылы ақының сүйікті інісі оспан жарық дүниеден өтеді одан кейін орысша әскери білімі бар үлкен үміт күткен баласы әбдірахманнан айырылады бұлардың қазасының ақын жанына қандай батқаны оның осы тақырыпқа арнаған топтама өлеңдерінен айқын көрінеді сөйтіп жүргенде соңғы тіренішіндей болған дарынды ақын баласы мағауияда қайтыс болды осындай қабаттасқан қайғы қасіреттің күрт сынған абай мағауияның қасынан кейін қырық күннен соң өзі де дүние салады ақынның сүйегі шыңғыстаудың ығындағы жидебай мекенінде інісі оспанның жанында жерленді бұл күнде ол арада қазақтың ұлы екі перзенті абай мен шәкәрімге деген ұрпақтың өшпес махаббатының ізгі құрметінің белгісіндей болып сәулет өнерінің соңғы үлгісімен салынған қос мұнаралы кешенді алып мазары тұр абай өлең жазуды он жасында кім екен деп келіп түйе қуған бастаған одан басқа ертеректе жазылған өлеңдері июзи зираушан екіншісі физули шәмси сайхали сапсап көңілім шәріпке абралыға жақсылыққа кен жайлау өлеңдері бір мың сегіз жылдар аралығында жазылған ақындық қуатын танытқан үлкен шығармасы қансонарда бір мың жылы жазылған алайда жасы қырыққа келгеннен кейін ғана көркем әдебиетке шындап ықылас қойып көзқарасы қалыптасып сөз өнерінің халық санасына тигізер ықпалын түсінеді шығармалары үш жүйемен өрбиді бірі өз жанынан шығарған төл өлеңдері екіншісі ғақлия немесе абайдың қара сөздері деп аталатын прозасы үшіншісі өзге тілдерден әсіресе орысшадан аударған өлеңдері бай өлеңдері түгел дерлік лирикадан құралады поэма жанрына көп бой ұрмағаны байқалады қысқа өлеңдерінде табиғат бейнесін адамдар портретін жасауға ішкі сыртқы қылық қасиеттерін мінез бітімдерін айқын суреттермен көрсетуге өте шебер қай өлеңінен де қазақ жерінің қазақтың ұлттық сипатының ерекшеліктері көрініп тұрады ислам діні тараған шығыс елдерінің әдебиетімен жақсы танысу арқылы өзінің шеберлік шалмын одан әрі шыңдайды ұлжан бір мың сегіз жүз оныншы бір құнанбайдың екінші әйелі абайдың анасы арғы атасы орта жүз қаракесектен тарайтын шаншардың нұрбике деген әйелінен туған бертіс биден мөшке биден шитен деген немерелері өрбиді ұлжан қалжың сөзге ұшқыр болмағанымен салмақтылыққа бағып көп әжуаға бара бермеген бұл біріншіден өз бойындағы әйелге тән ұстамдылықпен байланысты болса екіншіден құнанбайдай ел басқарып отырған көсем сөз ұстап отырған шешенмен жарыса шығуды жөн деп таппаған ақылды қазақ әйеліне тән қылықтан болса керек ұлжан абайды ақ сүт беріп өсірген анасы ол аз ұлжан абайдың ақын болуына тікелей әсер еткен жан деген пікірлер де кездеседі